Армысыздар 24 кезет арнасында жаңалықтар уақыты студияда Қуан Шасаңызы. Мемлекет басшысы Шанхай ынтымақтастық ұйымына мүше мемлекеттердің сыртқы істер министрлерімен кездесті. Жиында президент шет мемлекеттердің сыртқы істер министрлері кеңесі отырысының маңыздылығына тоқталды. Ол еліміздің бастамаларын қолдап бірлесе жұмыс істеген үшін ұйымға мүше мемлекеттерге алғыс білдірді. Сондай-ақ Қасым Жомарт Тоқаев Шанхай ынтымақтастық ұйымының алдағы Астана саммиті көпжақты диалогты нығайту орнықты бейбітшілік пен дамуға ұмтылу деген атаумен өтетінін жеткізді. Мемлекет басшысы осы саммит қарсаңында белсенді жұмыс істеген үшін сыртқы саясат ведомстволарының басшыларына алғыс айтты. Қасым Жомарт Тоқаев Шанхай ынтымақтастық ұйымына мүше мемлекеттердің ведомство басшыларымен кездесуде киберқауіпсіздік мәселелеріне тоқталды. Оның айтуынша, киберқауіптерді ерте анықтау және ұйым елдерінің ақпараттық инфрақұрылымының тұрақты жұмысын қамтамасыз ету тетіктерін әзірлеу керек. Мемлекет басшысы Ауғанстанды мысалға келтіріп, бұл елдегі гуманитарлық дағдарыстың алдын алу үшін күш біріктіру жұмыстарын жалғастыру қажеттігін айтты. Сондай-ақ Алматы қаласында Орталық Азия мен Ауғанстан үшін орнықты даму мақсаттары жөніндегі Біріккен ұлттар ұйымының өңірлік орталығын құру туралы Қазақстанның бастамаларын қолдау өте өзекті деді. Бұдан бөлек президент климаттың өзгеру мәселесіне де назар аудару керектігін айтты. Оның алдын алсақ, мәселе планетамыздағы жаһандық табиғат апаттарын асқындырып жіберу мүмкін деді. Бүгін Қасым Жомарт Тоқаев Астанадағы Иран Ислам Республикасының елшілігіне барды. Президент Ибрахим Раиси мен үкімет делегациясы мүшелерінің тікұшақ апаты салдарынан қаза табуына байланысты Иран халқына көңіл айтып, қолдау білдірді. Мемлекет басшысы көңіл айту кітабына жазба қалдырды. Өз ұлтының ұлы президент Ибрахим Раиси отанына адал қызмет еткен тұғырлы тұлға. Біз оны парасатты басшы, беделді саясаткер, екі елдің ынтымақтастығын нығайтуға зор еңбек сіңірген қайраткер ретінде әрдайым есте сақтаймыз. Қазақ халқының және өзімнің атымнан ирандық бауырларымызға қайғырып көңіл айтамын. Марқұмдардың иманы саламат, рухы пейіште болсын деп жазды мемлекет басшысы. Құлсарының 600-ден астам тұрғыны су басқан мүліктің залалын бағалау нәтижелерін алды. Бұл туралы төтенше жағдайлар жөніндегі жедел штабтан хабарлады. Тасқыннан келген мүліктің шығынын бағалау тәулік бойы жүргізіліп жатыр. Бұл жұмыстар осы аптаның соңында аяқталады. Су тасқыннан зардап шеккендерге ақшалай өтемақы төлеу бойынша да ақпарат берілді. Дезинфекция келді, одан кейін бағалаушылар келді, сарапшылар келді, бәрі өздерінің жаңағы жұмыстарын жасап кетті. Енді маған қортындылап шығарып қағазды 15 май күні қолыма хабарлама берді. Хабарламаны көріп мен таныстым және ол хабарламамен өзім қанағаттанып келістім. Үйімнің ремонтына жөндеу жұмысына деген есептелінген ақша түсті. Құдайға шүкір бүгін осы оценкімді алып өзім үкіметіме ризамын. Самантас үй болды. Сол бағама риза болып, үкіметіме рахметімді айтамын. Су тасқынына байланысты Атырау, Ақтөбе және солтүстік Қазақстан облыстарындағы 3600-ге жуық оқушы аралық және қорытынды емтихандардан босатылды. Олардың қорытынды бағасы жылдық баға негізінде қойылмақ. Бұл туралы оқу-ағарту министрі Ғани Бейсенбаев үкімет отырысында мәлімдеді. Сондай-ақ қыста балаларды қашықтан оқытқан және тасқыннан зардап шеккен жеті аймақтағы 2600-ден астам білім ошағында жазғы мектеп ұйымдастырылады. Осылайша 832 мың оқушы үшін 27-31 мамыр аралығында оқу бағдарламасын толыққанды игеруге жағдай жасалады. Айта кетейік, елімізде 3 800 000 оқушы оқу жылын аяқтағалы жатыр. Биыл 186 мың жеткіншек мектеп бітірмек. Ал 25 мамыр күні «Білімім отаныма» атты бірыңғай сыныпы сағаттарын өткізу жоспарланып отыр. Балаларға арналған демалыс орталықтары талапқа сай емес, дені ескірген. Үкімет салаға кәсіпкерлерді жұмылдыру үшін қолдау шараларын күшейтпек. Атап айтсақ, құрылыс шығындарының 10% мен туристік автобустарды сатып алуға жұмсалған ақшаның 25% мемлекет өтейтін болады. Жалпы елімізде оқушылардың жазғы демалысын тиімді ұйымдастыруға айтарлықтай көңіл бөлініп отыр. Айталық Kids Go Free бағдарламасы аясында 2 жыл ішінде 3400-ден астам бала тегін саяхаттаған. Арнайы жоба бойынша 3000-нан аса жеткіншек кәсіпорындар мен зауыттарға экскурсиялар жасады.
Ата-аналар үшін құлаққағыс туризм және спорт министрлігі жазғы демалысқа арналған тегін іс-шаралар тізбегін ұсынады. Оған сай, биыл еліміздің түкпір-түкпірінде 500-ге тарта спорттық сауықтыру жиындары өтеді. Соның ішінде асығату, жамбы, тоғызқұмалақ сынды ұлттық спорт түрлерін жастар арасында насихаттау көзделген. Бұл тұста әсіресе лагерлердің жұмысы қызатыны белгілі. Сондықтан денсаулық министрлігі балалардың қауіпсіздігіне қатысты талаптарды қатаң ұстауды ескертеді. Атап айтсақ, әрбір лагерде санитарлық-эпидемиологиялық қорытынды қағазы болуы шарт. Бұған қоса барлық орталық санитарлық қызмет мамандарымен қамтылуы тиіс. Биыл ойын сауық орталықтары басшыларының қатысуымен 100-ден астам оқыту семинары өткізілген. Егер қандай да бір бұзушылық анықталған жағдайда жедел желіге ауызша не жазбаша түрде жүгінуге болады. Қазақстанда өндірілген дайын тауарлар бүгінде 135 елде саудаланады. Бұл туралы үкімет отырысында айтылды. Әсіресе соңғы 2 жылда Оңтүстік Азияға экспортталатын шикізаттық емес тауар көлемі артқан. Мысалы, Қытайға жеткізілетін өнім көлемі 8, Оңтүстік Кореяға 26, ал Вьетнамға 46 пайызға ұлғайды. Сауда және интеграция министрі Арман Шахкалиевтің мәліметінше, экспорттағы негізгі басымдық Қытай нарығына беріліп отыр. Атап айтқанда, орташа мерзімге межеленген мақсат аспан асты еліне тауар тасымалының көлемін 12,5 миллиард ақш долларына жеткізу. Жалпы 2029 жылға белгіленген меже экспорт көрсеткішін 45 миллиард долларға жеткізу. Оның ішінде қызмет көрсету экспортының салмақты үлесі бар. Былтыр бұл саладағы сыртқы сауданың көлемі 10 миллиард ақш долларынан асыпты. IT, мұнай-газ саласындағы сервис, медицина сияқты қызмет түрін экспорттайтын 320 сервистік компания бар. Жалпы сыртта саудаланатын шикізаттық емес тауар саны 6000-нан асып жығылады. Үкімет басшысы Олжас Бектенов құзырлы органдарға дайын тауар экспортын әртараптандыруға қатысты бірқатар тапсырма берді. Қарағанды облысындағы қалалар мен аудандарда бизнес үшін электр энергиясына тарифтер төмендетілді. Атап айтқанда, Шахтинск қаласы, Абай мен Бұқар Жырау аудандарында қызмет көрсететін серіктестіктің тарифі 1 киловатт сағатына 41 теңге 26 тиынға азайды. Ал Саран қаласындағы мекемеде электр энергиясының бағасы 43 теңге 13 тиынға төмендеді. Айта кетейік, бұған дейін кәсіпорындар электр қуатын делдалдардан арзан бағаға алып отырған. Бұл реттелмейтін энергиямен жабдықтаушы ұйымдардың жұмысы қазір тоқтатылды. Салдарынан баға қымбаттаған еді. Ал енді бизнеспен бірқатар бюджеттік ұйым өңірлік электр желілері компанияларының қызметін пайдаланады. Аталмыш жұмыстар мемлекет басшысының өнімсіз делдалдарды жою жөніндегі тапсырмасы аясында жүргізіліп отыр. Иранда президент Раисидің өліміне байланысты жалпыұлттық 5 күндік аза тұту күні жарияланды. Бұл туралы Иран көсемі Аятолла Али Хаменеи мәлімдеп, атқарушы биліктің басшысы ретінде алдағы 50 күн ішінде жаңа президент сайланатынын хабарлады. Еске сала кетейік, кеше Иран президенті Ибрахим Раиси мінген тікұшақ апатқа ұшырап, соның салдарынан елдің мемлекет басшысы және сыртқы істер министрі діни жетекші Али Хашим, шығыс Әзербайжанның губернаторы Малик Рахмати мен тікұшақтың экипаж мүшесі қаза тапты. Бүгін Пәкістан мен Ливанда да аза тұту күні. Түркияда Ирандағы қайғылы оқиғаға байланысты аза тұту күні жарияланды. Президент Режеп Тайып Ердоған Иран басшысының және оның серіктерінің қазасына қатысты Иран жұртшылығына көңіл айтты. Өз мәлімдемесінде Иран мен Түркия арасындағы экономикалық геосаяси ынтымақтастықты сөз етті. Сондай-ақ Иран мемлекетін бауырлас ел деп танып, ирандықтардың қайғысына ортақ екенін жеткізді. Иран Ислам Республикасының президенті Ибрахим Раисидің қазасы туралы хабар қабырғамызды қайыстырды. Халқымның және өзімнің атымнан апат кезінде қаза тапқандардың отбасына және Иран жұртшылығына көңіл айтамын. Якутияда көктемдік мұз еруінің салдарынан Лена өзені арнасынан асып, бірнеше өңірді су басты. Әсіресе Олеуминск, Нюрбинск және Намск аудандарында ахуал күрделі. 3000-ға тарта тұрғын зардап шекті. Бірқатар елді мекенде жарық жылу жоқ. Ташжолдарды су басқандықтан көлік қатынасы қиындады. Апатқа байланысты Саха Республикасында төтенше жағдай жарияланып, тұрғындарды эвакуациялау жұмыстары жүріп жатыр. Айта кетейік, су тасқынан келген залалдың шығынын Якутия үкіметі шамамен 124 миллион рубль деп есептеп отыр.
Венесуэла астанасы Каракаста аптап ыстықтан ауру тарап жатыр. Жергілікті денсаулық сақтау өкілдерінің дерегі бойынша денге тырысқағының өршу қаупы жоғары. Қазір ауруханаларда кезекте тұрған халық қарасы көп. Гипертониямен шағымданған науқастар ауыр халде жатыр. Венесуэлада қазір сынап бағанасы 30-32, кейбір өңірлерде 40 градусқа дейін жетеді. Күннің ыстығынан ауру таратушы масалар көбейген. Оның үстіне ауыз су тапшылығы қатты сезілуде. Бүгін, яғни 21 мамыр, мәдениет саласы қызметкерлерінің кәсіби мерекесі. Жалпы елімізде өнердің өрісін кеңейтіп жүрген ұжымдар аз емес. Солардың бірі әрі бірегейі Астанадағы опера театры. Құрылғанына 10 жылдан асқан мекемеде 800-дей адам қызмет атқарады. Алайда өнер шаңырағына келген көрермен әртістерді түстеп танығанмен кадр сыртында қалатын мамандардың еңбегін ескере бермейді. Әртесіміз Назерке Тоғжан оларды мерекемен құттықтап тілдесіп қайтты. Жансыз атқа жан бітіру Олжас Бекеновтің міндеті. Ол 3 жылдан бері театрда декоратор болып жұмыс істейді. Темірді иіп, ағашты жонып, түрлі экспонаттар жасайды. Кейін бұл мүсіндер сахналық қойылым кезінде қолданылады. Салмағы тоннаға жуық, ал биіктігі 8 метр болатын кейбірін тіпті алып жүру оңай емес. Ал мұндай алып мүсіндерді жасауға кейде 4 ай уақыт кетеді. Оны істеу үшін алдымен осы сырғалардың мүсінін жасау керек. Көбінесе пенопласт, пластилиннен жасалады. Бұл сырға Қыжыбек деген постановкаға қатысты. Жалпы декорация істер алдында көбірек уақыт бұрын бастау керек. Сызбаларын жасап, өлшеп бәрін. Мысалы, схема бойынша өте әдемі болып жатады, бірақ жасап жатқан кезде көп бір нюанстар болады. Қазір шеберханада 10-ға жоқ маман қызмет атқарады. Бірі сахна реквизитінің сызбасын салса, енді бірі оны металдан ойып, кескінін келістіреді. Я, жұмыла жүріп атқаратын жұмыс. Бастысы, көрерменді сендіре алу. Спектакльдің сәтті шығуы әртістердің шеберлігіне ғана емес, сахнаға киетін киімдердің көркемдігіне де байланысты. Астана опера театрында 10621 костюм бар. Оларда 21 тігінші тіккен. Тігілген костюмдерді күтіп ұстау да зор жауапкершілік. Оларды да арнайы мамандар атқарады. Сахнаның екі жағына жаңағы закулисам дейді ғой, тұрып біз жедел жәрдем ретінде артистеріміздің жақсы орындап шыққанын, ешқандай резинкасы түймелер түсіп қалмауын уайымдап осылай аяғымызбен тік тұрып 3 сағат бойы қарап тұрамыз. Болғаннан кейін обязательно біз оны тер тергіп қоя салмаймыз. Машинкаға сала салатын рубашкалар бар, а былай қолмен жуатынды уже қолмен жуатын. Опера әншісі Артур Ғабдеев бала кезден әнге әуес. Өнерлі отбасында өскен ол ержете өмірін осы салаға арнайды. Міне 2 жылдан бері еліміздегі іргелі театрда жұмыс істейді. Тенор дауысты әнші Пучини, Чайковский, Россини туындыларында басты партияларды шырқады. Қазір Джузеппе Вердидің Травиатасына дайындық үстінде. Уақыттығы залы жауапкершілік зор. Бір аптада 300 бетті жаттауға тура келді дейді. 300 бетті бір аптада жаттау аласың? Осы 2 апта оны қалай айтады? Дайындайсың, пісіресің, әртүрлі жағдайлар, жедел бір жағдайлар оқуат, тез жаттау керек болады. Онда кезде түнмен отырасың, жаттайсың. Осыды қалай шынықтырасың тәрсілер? Әртүрлі, индивидуалын, бәріне жеке. Ағыш бұтқа жөде бірақ? Жөде ол мифте болып, 3 сағат ойынады менің даусым. Талантты әртіске талапқа сай сахна керек, ал Астана опера театры сәулетімен ғана емес, материалдық базасымен де мақтаналады. Зал ішіне 1200 көрермен еркін сияды. Қазір мәдениет ошағы маусымның 31-інде ашылатын опералия фестиваліне қамданып жатыр. Оған өзіміздің ғана емес, алшақын шетелдерден опера майталмандар арнайы қатысады. Өнер мерекесі шілденің ортасына дейін жалғасады. Осы аралықта патша көңіл көрермен опера жауһарларын еліміздің ең ірі сахнасынан тамашалай алады. Басқа театрларда жоқ нәрсе осы Қазақстанда жалпы. Бұл біздің жаңағы сахнаның ауыспалылығы. Акустика енді бұл жерде сөз жоқ, үлкен мамандар жұмыс істеген. Біздің театрымыздағы ең театрымыздың паспорты десек болады, бұл Абай операсы. Сол Абай операсы арқылы біз әлемдік театрларды аралап, гастрольдік сапарда болдық. Сол Абай операсы үшін біздің театр мемлекеттік сыйлығын алды. Келесі маусымда ашылуынан кейін бізде Сыдық Мұхамеджановтың Айсұлу операсын жоспарлап отырмыз.
22 опера, 25 балет. Осыншама туында Астана опера сахнасында тұрақты түрде ойылып келеді. Және жыл өткен сайын театр қоржыны толығып түрлене түсуде. Бастысы жас ұрпақты бекзада өнерге баулай алсақ игі дейді әртістер. Ол үшін өнер ошағы жанынан арнайы балалар театр ашылады. Назерке Тоқжан, Руслан Алиев, 24 кезет. Қазақстанның халық әртісі құрметті атақ. Мұндай мәртебенің берілуі 1999 жылы тоқтатылған еді. Араға ширек ғасырға жуық уақыт салып, былтыр ол қайта тағайындала бастады. Содан бері 8 мәдениет қайраткеріне халық әртісі атағы берілді. Расында бұл саладағы мамандардың еңбегі ерен. Елімізде 8 мыңға жуық мәдениет, өнер және мұрағат ошағы бар. Онда 64 мың адам жұмыс істейді. Соңғы 3 жылда республика бойынша 700-ден астам мәдениет ошағы жөнделіп, 168 жаңа нысан салынған. Ал саладағы мамандардың жалақысы 45% өскен. 8 мыңға жуық мәдениет ошағы, 64 мың адам жұмыс істейді. Ұлт мәдениеті халық өмірінің айнасы, азаматтардың рухы биік болу үшін мәдениетімізге баса мән берген жөн. Осылай деген мемлекет басшысы бұл салаға ерекше көңіл бөліп келеді. Елімізде мәдениетке үлес қосып, ұлттық өнерді дәріптеп жүргендер көп. Солардың бірі Роза Бағланова атындағы Қазақконцерт халық қазынасы ұлттық өнер орталығының солисі күйші Еділ Басығараев. Ол қазір бізбен тікелей байланысқа шығып отыр. Еділ мырза, қайырлы күн, мерекеңіз құтты болсын. Қайырлы күн, рахмет. Мереке өздеріңізге де құтты болсын. Рахмет. Сізді домбыраны жанына серік еткен, Қазанғаптың күйін насихаттап жүрген азамат ретінде білеміз. Жалпы қазір елімізде өнер мәдениет саласына қаншалықты қолдау жасалып жатыр? Қазір Құдайға шүкір, еліміздің түкпір-түкпірінде мәдени ошақтарында жаңағы өнерге қызмет жасап жатқан азаматтар, өнер адамдары, күйшілер, жыршылар, термешілер өздерінің өнерлерін елімізге паш етіп, неше түрлі үлкен ғимараттарда, ауылды мекендерде, елді мекендерге алыс жерде тұрған және шетелдегі қандастарымызға барып, гастрольдік сапармен дейміз, өздерінің өнерлерін паш етіп атыр. Оның ар жағында әрине мемлекетіміздің үлкен қолдауының ықпалы деп есептейміз. Және де әрбір жыл сайын неше түрлі мейрам еліміздің мейрамдарында мынау өмір бой осы өнерге қызмет еткен ата-бабаларымыздан келе жатқан өнерді паш етіп, шәкірт тәрбиелеп, елімізге еліміздің құлағының құрышын қандырып, елімізге сондай дәстүрлі өнерді насихаттап жүрген өнер адамдарына неше түрлі сый-сияпат және жоғарыға айтылғандай мынау атақтар беріліп жатыр. Ол да үлкен елімізден осы өнер адамдарына жасалып жатқан ықпалдардың бірегейі деп есептейміз. Көп деген көмектердің ішіндегі осы бірегейін атап өтейін. Қазақтың күй өнеріне соңғы жылдары қызығушылық танытып жатқандар көп, ал бұл саланың насихатталуына көңіліңіз толады ма? Әрине, насихаттау барынша мынау бұқаралық ақпарат телевидение арқылы насихатталып жатыр. Жыл сайын мынау Наурыз мерекесі дейміз, тағы да басқа өнер орталықтарында концерттер болып жатады. Сол концерттерге біздің еліміздің өзіміз күйші болғаннан кейін мына күй мектебінің әртүрлі мектебі, әр өңірдің мектебінің өкілдері үлкен концерттерде бас қосады. Халық толып жиналады. Ал енді өсіп жатқан жастар бар. Оларға үйрету барысында сол байырғы келе жатқан ата-бабаларымыздан қалған үлгі ретінде барынша үйретуге тырысып жатамыз. Балдарда барынша алып шығып жатыр. Сондықтан біздің өнеріміз алға қарай өркендей береді деп есептеймін өзіміздің халықтың қазынасы. Еділ мырза, сұхбатыңызға рахмет. Мерекеңіз тағы да құтты болсын, өнеріңіз өркендей берсін. Рахмет, өздеріңізге де құтты болсын. Бүгін 21 мамыр мәдениет пен өнер саласының қызметкерлері күні. Түрлі қазынамызды түрлі бағытта дәріптеп жүргендердің қатарында бастау ұжымы да бар. Бұл топ қазақ музыкасы тарихындағы тұңғыш классикалық гитаристер квинтеті. Құрылғанда 4 ай болған бестіктің мәдени майдандағы миссиясы да бөлек. Толығырақ бейнематериалдан көріңіздер. Thank you.
Ыстық сезімге толы испан фламенкосымен делебеңді қоздырып, өн бойыңды шымырлататын Құрманғазының адайы. Шәмшінің сағынышқа толы сазымен Нұрғисаның құсқанатындағы күйі. Мұның барлығы енді Жамбыл атындағы Қазақ мемлекеттік филармониясында дүниеге келген бастау квинтетінің репертуарында. Классикалық гитаристердің басы біріккен өнер ұжымы талғамы жоғары қазақ көрерменін 50 саусақ 30 шектің құдіретіне тәнті етпек. Құрылғанына 4 ай ғана болған топта аға буынмен қатар жастарды өнер көрсетеді. Мен өзімді бақты жамын деп есептеймін. Шын мәнде осындай киелі шаңырақта, осындай бірінші алғашқы жоба ғой бұл. Сон ертең ағайдан сұраймын ғой, тарихта жазылған кезде бірінші қыз бала деп менің атым жазылама деп, сонда ағай иә деген кезде енді мен ойлаймын ол әрбір қыз бала үшін үлкен мүмкіндік деп. Алғашқы концерттерін беріп үлгерген квинтет гитараға лайықталған қазақ шығармаларының тыңдаушысы мол боларына сенімді. Алайда екі шекке негізделген дала сарынын алты шекті аспапқа келтіру де оңай емес. Топтың жетекшісі Бауыржан Жылқыбай күйдің гүмбірін гитараның ырғағымен өрнектеп әкету үшін асқан шеберлік қажет дейді. Әр күйді өңдеу үшін бірінші мысалға домбыра партиясын нотасын алып, или болмаса достарым бар домбыра, солар үйретеді, полностью жаңағы толығымен жаттап аламын. Одан кейін барып ақырын-ақырын гитараға түсіреміз. Оған бір ай кетуі мүмкін, болмаса бір апта, екі апта кетуі мүмкін. Мысалға, адай түсіретін кезде, мысалға, мен мүмкін емес деп ойладым, бірақ ақырын-ақырын жаңағы ойланып, қадам-қадаммен не дедім болса, түсіруге болады екен де, әрі күйді. Кезгілген күйді түсіруге болады. Қазақстаннан тыс жерге шыққан кезде, біз осындай қазақи шығармалармен пропаганда жасап, қазақтың музыкасын ары қарай дамытып, мәдениетін дәріптеу мақсатында сондай қазақ шығармаларды өте көп қосамыз. Қазақтың музыкалық қазынасын әлемге паш етуді көздеген өнерпаздардың ізін жалғаушыларда көбейіп келеді. Әсіресе әлеуметтік желілерде жариялаған видеоларды көріп, үйренгісі келетіндер қатары артты, дейді топ жетекшісі. Біздің ойнаған нәрселеріміз, мысалы, TikTok-қа или там Instagram-ға шығып жатыр. Сол сөйтіп, жастар мысалы қызығады. Жастар гитара ойнауға жаңағы көп қызығушылық танып жатыр. Маған да мысалы көп хабарласады, анау күйлерді ойнаған ғой көп. Содан кейін де көп хабарласады, үйретесіз ба деген сияқты мысалы. Соның өзі мысалы қызығушылық бар деген сөзде. Еліміздің музыка тарихында мемлекеттік деңгейде құрылған классикалық гитаристер квинтеті бұрын-соңды болмаған. Ал ұлтымызбен қатар жасап келе жатқан ән күйімізді әлем сахналарында орындауды мақсат еткен бастау ұжымының бастамасы көңілге үміт ұялатады. Ердана Ержанұлы, Қарлығаш Қайыпбекова, Алматы, 24 кезет үшін. Абайдың көзінің қарасы әні Берлинде шырқалды. Бұл шығарманы халықаралық Silk Road Special тобы Германия астанасында өткен мәдениет фестивалінде орындады. Айта кетейік, бұл топтың құрамында Германия, Италия, Албания және Қазақстанның әншілері бар. Соның ішінде отандасымыз қарағандылық Нарбота Аманова қазақша айтатын топ солисі. Silk Road Special түрлі жанрда джаз, рок және блюз бағытында ән айтады. Биыл жазда Бремен, Гамбургте өнер көрсетуді жоспарлап отыр. Я думаю, что карнавальный культурн – это что-то, что… Қазақтың әнін шырқағанда жиналғандардың бәрі таңданыспен қарады. Видеоға түсіріп, қол шапалақта барлығы бір керемет тебіреніспен тыңдады. Әнімді айтып болған соң көрермендерге қазақша рахмет деп айтып, алғысымды білдірдім. Осы атқа ақпараттар легі осындай, келесі эфирде жүздескенше.